Мәрмәрет өте сапалы өнім. Оны өндіру үшін көп еңбектену қажет. Біріншіден малға құнарлы жемшөп дайындаған абзал. Екіншіден сол азықты белгілі бір уақыт, арнайы тәртіп бойынша берген жөн. Сонда бұлшық еттегі майқабаттары азық-түлік түрін дәмді және жұмсақ ете түседі. Қазақстандық фермерлер осындай өнімді неге көптеп дайындап, экспортқа шығара алмай отыр? Бұл жайлы етті мал шаруашылығы форумында сөз болды. Қазақстанның жері кең, шөбі шүйгін, суы мөлдір. Мұндай аумақта атадан балаға мирас болған кәсіпті әрі қарай жалғастырып, төрт түліктің қай түрін өсірсеңде болады. Жасыратыны жоқ. Бұл істі бүгінгі шаруаларымыз абыроймен атқарып жүр. Қазіргі күні отандық фермерлер үйір-үйір жылқы, табын-табын ірі қара мал бағады. Құсты да өсіріп, еңбегінің зейнетін көріп отырған жайлары бар. Қазақстанда 5 миллиондай ірі қара мал бағылады. Оның 2 миллионнан астамын сиыр құрайды. Ал елдегі қойдың саны 12 миллионнан асып отыр. Ешкінің үлесі 2,1 миллионға жетті. Жылқы басы 1,4, құс 12,4 миллионға дейін көбейді. Республикадағы шошқаның қатары 600 мыңға жуықтайды. Түйенің саны болса 125 мыңды құрайды. Дегенмен, отандық мал шаруашылығында шешімін таппаған мәселелер жеткілікті. Олардың түйінін тарқатып, бір жақты ету үшін шетелдердің тәжірибесіне сүйену қажет. Білмегенімізді солардан үйрену керек. Сондықтан да етті мал шаруашылығы форумына және асыл тұқымды жануарлардың көрмесіне өзге мемлекеттердің сарапшылары арнайы шақыртылыпты. Мы недавно приняли такое решение, что біз жақында жарты немесе бір жыл сайын еліміздің әрбір облысында болып көшпелі отырыс өткізу жөнінде шешім қабылдадық. Басты мақсатымыз сол өңірдегі іргелі кәсіпорындардың жетістіктерін көпшілікке көрсету және өзекті мәселелерді шешу болып табылады. Себебі осындай кездесулер барысында кәсіпкерлердің көкейлерінде жүрген сұрақтар тыңдалады, талқыға салынады. Осылайша бір жақты етіледі. Ал енді саладағы өзекті деген мәселелерге жіті тоқталайық. Басты проблемалардың бірі жер учаскелерін бөлу болып табылады. Жылартқан сайын елімізде ата кәсіппен айналысуға ниетті жандардың қатары ұлғайып жатыр. Оған қоса өткізілетін еттің көлемі мен өнімнің бағасы өсіп, несиеге деген қолжетімділік арта түскені баршаға аян. Бірақ жер алу өте қиын болып тұр. Бұл шаруа мөлдірлікті және қарапайымдылықты талап етеді. Сондықтан кәсіпкерлер іске жедел арада депутаттар араласып, жағдайды реттегенін қалайды. Результат? Экспорт көлемесінде қорытындылар келер жылы белгілі болады. Қазіргі таңда біздерге Қытай және басқа да елдердің нарығы ашылып жатыр. Оған дайын болуымыз керек. Бірақ қазір кейбір адамдар бұған қарсы. Олардан өнімді шекара асырып қайтеді. Өзімізге жетпей қалады ғой деп айтқанын құлағымыз шалды. Ондай болмау үшін бәріміз бірге еңбек етіп тауар көлемін арттыруымыз керек. Кейін туындаған сұрақтарды шешеміз. Ал егер экспортқа шектеу қоятын болсақ, мемлекетті қамтамасыз етуге көшеміз. Етті дүкеннен талон бойыншыған аламыз. Қазір Қазақстанның алдында зор міндет тұр. Елімізде етті мал шаруашылығын өркендетіп, өндіріс пен экспорт көлемін ұлғайтуымыз қажет. Бір сөзбен айтар болсақ, жанымызға жақын істі дамыған елдердегідей қылу керек. Мысалы, Америкада 700 мыңдай фермер бар екен. Олар әлемдегі ет сұранысының 19%-ын қамтиды. Ал бүгінгі күні республикамызда 25 мың шаруа еңбек етеді. Болашақта олардың санын 100 мыңға дейін өсіру жоспарланып отыр. Оны жүзеге асыру кезінде цифрландырудың көмегі көп тимек. Область животноводства цифровизация давно наступила. Еліміздің мал шаруашылығында цифрлы технологиялар бұрыннан қолданылады. Осы инновациялардың көмегін сезініп отырмыз. Мәселен, қазір сыбаға.кз сайтына кіріп, қанша жануар барын, олардың қай жерде қандай кәсіпорында орналасқандықтарын көре аламыз. Тіпті қанша бұқаның ұрықтану процесіне қатысатындығын да білеміз. Жалпы цифрландыру адамдарды мал шаруашылығына тартады және олардың жұмысын жеңілдетеді. Мал өсірсең қой өсір, өнімі оның көл өсір. Шынымен де, Шопан ата төлінің адам баласына берері мол. Оның сүті ағзаға аса пайдалы. Жүнімен терісі де далада қалмайды. Ерінбеген әрбір жан пайдаға жараталатына айдан анық. Еті болса бөлек әңгіме. Қазіргі күні әлемде бұл өнімге деген сұраныс жоғары. Болашақта одан әрі артатыны сөзсіз. Негізі қой өсіру өзгелерге қарағанда жеңіл саналады. Оны жыл 12 ай далаға шығарып жаюға болады. Яғни ыстық пен суық күндерде де бағуға мүмкіндік бар.
2017-де дүниежүзінде қой етін тұтыну көлемі шамамен 9,4 миллион тоннаны құрады. Одан кейін нарықта аталған өнімге деген қызығушылық артты. Мәселен, әлемде әр жыл сайын азық түлік түрін пайдалану деңгейі орташа есеппен 1%-ға ұлғайды. Бұл әлі нақты көрсеткіш емес. Қазақстан ет одағының болжамынша, келер жылдары қой етіне деген сұраныс 10%-ке дейін өспек. Я считаю, что поддержку нужно делать ровно в два раза. Мен агроөнеркәсіптік кешенге бөлінетін ақшаның 2-3 өскенін қалайым. Қазір іске 300 миллиард теңге бақытталады. Бұл сома өсімдік мал құс шаруашылықтарының барлығын бірдей дамытуға жетпейді. Ақша көбірек керек. Кем дегенде 600 миллиардты құраса, біраз істің базын қайыруға болады. Осы орайда шетелдік сарапшылардың пікіріне кезек берейік. Өзге мемлекеттердің өкілдері Қазақстанның мал шаруашылығын бұдан да тиімдетуге болады дейді. Ол үшін бірінші кезекте су жетіспеушілігі сынды мәселені шешу керек. Тағы фермерлеріміз жануарларды дұрыс бағуды үйрену және төрт түлік жайылатын жерді алдын ала әзірлеу қажет екен. Қазақстанда өте көп проблемалық сұрақтар шешімін тауып жатыр, бірақ бір жақты ететін мәселелер де жеткілікті. Мысалы, кей жерлерде су жоқ, оның салдарынан жайылымдардың сапасы жоғалады. Сондықтан да құдықтар қазып су құбырларын тарту керек, жаңа технологияларды да қолданған жөн. Мәселен, төрттілік саны көбейді делік, сол кезде өріс аумақтарында қолданылатын инновацияларды пайдаланған аса тиімді. Оған қоса, жердің сапасын жақсарту қажет, яғни егіс алқаптардың, жайлаулардың құнарлығын арттырып, жыл сайын мол өнім беретіндей қылу керек. Сонда мал басы артады, тиісінше өнім көлемі де ұлғайып, сапа жақсарады. Соңғы 3 жылдың ішінде Қазақстан ауыспалы жайылымның негізгі қағидаларын енгізді, және оның пайдасын түсінді. Аталған іс әлі де жалғасып жатыр. Бұл жақсы жетістік. Мұндай жұмысты жүргізген кезде субсидияда бөлінеді. Үкімет тарапынан көрсетілетін қолдау тұрақты ортаны құруға мүмкіндік бермек. Ал фермер электрбақташына аумақты суландыру және бұлардан басқа да оң өзгерістерді пайдаланса белгілі бір нәтижеге жетеді. Ол мемлекеттік көмектен бірнеше есе көп болмақ. Агрокәсіпкерлерге істі өркендету үшін не қажет? Әрине, сапалы жемазық, техника, кадрлар мен инфрақұрылым керек. Бұны бизнесмендер жақсы біледі. Осылар болған жағдайда қазақстандық фермерлер бай жерімізді тиімді пайдаланып, мал шаруашылығын жоғарғы деңгейге жеткізері сөзсіз. Ал агроөнеркәсіптік кешен дамыса, жалпы елдің экономикасы да алға басары мәлім. Бізге өнім саудалайтын жаңа нарықтар қажет. Ол жерлерге сапалы ғана емес, бәсекеге қауқарлы тауар шығару қажетпіз. Себебі бүгінгі күні АқШ, Канада, Австралия, Бразилия сынды елдер етті мал шаруашылығын дамытып жатыр. Міне, осылардан қалып қоймаған жөн. Ол үшін цифрлы технологияларды қолдану және өзіміздің жерімізді тиімді пайдаланған абзал. Сонда кәсіпті өркендетуге жақсы табыс табуға боларына кәміл сенімдімін. Форумда қатысушы жандарға заманауи фермалар, малмен жұмыс істеу тәсілдері көрсетілді. Сонымен қатар шара барысында ерекше конкурс ұйымдастырылды. Онда отандық агрокәсіпкерлер шетелдік сарапшылардың назарына стейктерді ұсынды. Яғни өздері өндірген еттен тағам дайындап, меймандарға дәм татқызды. Бұл жиындағы жалғыз байқау емес. Тағы фермерлер ангус, лимузин және герефорд тұқымды бұқаларды ортаға шығарып, үздік жануарды анықтады. Қазіргі күні әлемде 1 миллиард ірі қара мал бар. Зингоба төлдердің басым бөлігі Қытай, Үндістан және оңтүстік Америка мемлекеттерінде орналасқан. Нақтырақ айтар болсақ, оларда 300 миллион бас малдан ұсталынады. Ал Қазақстан мен дүниежүзінің қалған елдерінде 100 миллион тұяқты бағылады екен. 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін шығарайық. Қазақстан үшін ата кәсіпті жалғастырып, төрт түлік өсірудің маңызы зор. Себебі, қазіргі күні агроөнеркәсіптік кешенде өндірілетін жалпы өнімнің 45%-ы дәл осы мал шаруашылығына тиесілі. Бұл көрсеткішті әлі де арттыруға болады. Ол үшін елімізде жағдай жасалып жатыр. Мысалы, 2017-2027 жылдар аралығында мал шаруашылығында қолға алынған инвестициялық жобаларды субсидиялау үшін 40 миллиард теңге бөлінді. Енді қыруар қаржыны тиімді игеріп, кәсіпті дамытуға жетті.